біз алдағы уақытта да мемлекеттік тілді дамыту бағытындағы кешенді жобаларды жүзеге асыруды табандылықпен жалғастыра береміз. Қазақ алфавитін 2025 жылға қарай латын графикасына көшіруге дайындық жұмысын осы бастан қолға алу қажет. Бұл қазақ тілін жаңғыртып қана қоймай, оны осы заманғы ақпараттың тіліне айналдырады. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Латын қарпіне негізделген жаңа әліпбиге көшу еліміз үшін үлкен рухани құбылыс екені айдан анық. Алайда соған қарамастан әліпби мәселесі тілге тиек етілгелі халық арасында түрлі сұрақтар туындаған еді. Солардың бірі жер су аттары мен адам есімдеріне қатысты. Жазуымызды жаңғыртудың басты шарты әліпби ауыстыра салу емес, тіліміздің төл табиғатын сақтап жазу, айту дейді олар. Қазақ тілі әліпбиін кириллицадан латын графикасына көшіру туралы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығына сәйкес Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институты жаңа әліпби негізіндегі қазақ тілі емлесінің ережелері жобасын әзірледі. 9 тармақтан 108 параграфтан тұратын емлелер жиынтығының 4-тен 1 бөлігі ономастикалық атауларға қатысты. Тіл ғалымдарының пікірінше, жаңа әліпби есімдер мен жер су аттарына қатысты көптеген олғылықтарды жоймақ. Біздің үлкен бір мәселе мына антропонимика дейміз, аномастика саласында үлкен бір шешілмей жатқан мәселе, әлі шешімін түпкілікті шешілмей жатқан мәселе ол мына кітаптарымызда қателер өте көп кездеседі қазір. Мына аномастика бөлімінде көптеп жеке азаматтар келеді. Мына жаңа туған балаларының жеке куәліктерінің паспорттарының қарасаңыз қатты бұрмаланған есімдер бар. Сонда жаңадан жаңа әліпбиіміздің әліпбиімізге көшкендегі жаңағы ең тиімді ең жақсы жағы қайсы дегенде осы қателіктерден арыламыз ба деген үміт бар. Сөйлегенде сөздің жүйесін қисынның келтіріп сөйлеу қандай керек болса, жазғанда да сөздің кестесін келтіріп жазу сондай керек. Ахмет Байтұрсынұлы. Тіл ғалымдарының айтуынша, Сайлаухан деген есім Сайлафкан, сондай-ақ Супатай, Серкали, Чамчит, Тюлеген деген сынды адамдардың аттары қате жазылып жүр. Мұндай бұрмалаулар екі әліппенің, екі тілдің дыбыстық сәйкессіздігінен туындап отыр. Яғни қазақ тілі мен орыс тілінің таңбалар жүйесінің дыбыстық жүйесінің заңдылықтарының сәйкес келмегендігінен атауларға қатысты көптеген қателер жіберіліп келеді. Мәселен, мына жаңа әліпбиге көшірілгенде іңкәр деген орыс жаңа кирилл графикасында инкар деп жазылады. Қарасаңыз, үш бірдей қазақ төл әрпіміз орыс тілінің әсеріменен орысша жазылып отыр. Инкар деп. Инкар деген і, ін, ә. Қарасаңыз, инкар үш әріп. Сонда осының бәрі реттеледі. Жаңа әліпбидің тиімді жағы. Орфографиялық қиындықтар реттеледі. Раяна, Раяна. Қазақ азаматтары шетелге шыққанда тегінің оқылуында қиындықтарға кез болған. Сондықтан бұл мәселе де өздігінен шешімін таппақ. Төл құжаттарымызда бұрынғы латын стандарттарындағы кемшіліктер түзеледі. Бек Султан, Бек Султан, Бек Сана, Бек Сана. Дұрысы Бек Султан, Бек Сана. КС тіркесін бір ғана X таңбасымен беруге болмайды. Александр Реформатский. Өзге тілдің ерекшелігін, ал туған тілдің нормасын сақтау керек деп бекер айтпаса керек. Бұл пікірдің ғылыми әдістемелік, емлелік тұрғыдан негізі бар деп есептеймін. Мәселен, филология ғылымдарының докторы профессор Әлімхан Жүнісбек те латын әліпбиіне көшудің тиімді тұстары туралы татымды пікір білдірген болатын. Оның сөздеріне сүйенсек, латын әліпбиіне төл дыбыстарымызды баптап, оның аясында көшуін және қазақ жазуына тек әліпби ауыстыру ғана емес, түбегейлі реформа керек екенін, ол реформа үш мәселені – дыбыс, әліпби және де емле ережесін бірдей қамтымақ. Сондықтан жазуымызды жаңғырту қазақ тіліндегі олқылықтарды жойып, талай мүмкіндіктерге сөзсіз жол ашады дер едім. Солардың бірі дәл осы ономастикалық атауларға қатысты болмақ.